Домбырасын тоқпақта бұрған кезде ұқпайсың балғасыма бармағыма. Буындырған бұзауда екі көзі алақ-жұлақ қарайтын жан-жағына. Шайыр десем батыстан ұят шығар, дойыр келіп жайғасты дәл жаныма. Найзастаған кіші жүз қарсы алыңдар, заржылап запыран құсқан зар жағыма. Найзаның шашағындай үкі қойған, шашақпас ақын келді алдарыңа. Аспанбек жыраумын деп ұрып келді. Жыраулықтан жоқ бірақ сынық белгі. Сен осы батыс жаққа келе қалсаң шығармай кетпейсің бір бүліктерді. Қайбір жыл Маңғыстауда айтсам деп сөзіңнің арты үлкен былық болды. Жанайлар иттің ішін буады деп айтқаның үлкен дауға ілік болды. Айтыстан соң сен жатқан қонақ үйге адайдың 10 жігіті кіріп келді. Кіші жүзді немене мазақтайды деп шетінен қабақтары суыт келді. Шифонерге тығылған жүсіп құсап үрпейіп төбе шашың түгіт болды. Сахнада едіреңдеп отыратын батырлық образдың ұмыт болды. Әй жігіттер қойыңдар қонақ қой деп Мұсайып Нұрлан ағаң тұрып берді. Мұсайып болмағанда жүретінен емдетіп көгерген көз сынық қолды. Бауырым иттің ішін буат деп күлгендерің өз аузыңды қаптайғы буып берді. Елден кешірім сұратып ертесінде ақылың дарынасына бұрып берді. Аспанбек енді бүгін абайлашы сен ойлап көңіліме күдік келді. Ақтауда бір ажалдан аман қалдың, Атырауды ірітіп шірітпенді. Айтам деп шатпағыңмен тақпағыңды шамдандырып ап жүрме ұрық делді. Онсыз да кіші жүздер жақтырмаушы ед, шашымен тіл ұзарған жігіттерді. Ау Жандарбек, топқа кірсең жазғырар ең, алдыңда отқандарды мәз қылар ең. Келіп ап мына маған қыз қу дейсің, қыз дегенде көңілді жаз қылар ем. Елім жырла деген соң мұнда келдім, қашанда өз жұртыма наз қылар ем. Аспанбек ана жақта қыз қусы кер, Жандарбек жалғыз өзің қаз қуар ең. Асидың 12 ата бай ұлына еш бөлінбей келе жатқан көші бірге. Беріштерді берген қой Құдай бізге, Махамбетті тербеттеп бесігіңде. Құлкешпен жеркештерді берген екен, Алаштың абыройын өсіруге. Адайларды байқа деп Ақ-Орданың жазылып тұрат дейді есігінде. Осындай батыр елге сәлем бердім, мен келдім беделіңді өсіруге. Кіші жүздің жүрегінде жанған отты, Каспийдің су жетпей өшіруге. Сыртыңнан сұрап қояды, Айтақындың баласын осы кімдер көрді деп. Көрмегелі көп болды, Атырауға шақырдық, ішіңіз сіздің толды деп. Әйтеуір елден естідік, Жалайырдан қыз алып Тоқайыпқа күйеу болды деп. Қайнатаңды күнде көресің, өз әкеңді айтпақшы, қашан көрдің соңғы рет. Өткенде бір көргенде Стамбул жақта жүредің, яқтадан орын белгілеп. Ал кәне біраз сөйлеші өлеңдеріңді тергілеп. Ағайым бұл Жандарбек 5 қаңтар келгенде атылмай қалған зеңбірек. Ал сөзімді менің жалғашы, батысқа келіп самғашы, Бекболат Төлеухановтың сақалындай болып желбіреп ай. Тоқайып мені мүлде танымайды, сондықтан ол жағына қатырма бас. Дәл сені Тоқайып кеп тоқпақтамас, мықты болсаң алып ұр тақымға бас. Президент премьер кеп көтермейді, перзентім деп көтереді ақындалаш. Айтыс сайын жездеғіп ерманыпты, талайды отырғыздың тақыры қарас. Сол жезден талай сүйреп жүлді әперді, жан болсаң да мәреге жақындамас.
Endi mening söz qılıp әйелімді іс қылдың есі бар жан мақұлдамас. Айысқа шықсаң болды айтатының қайын жұрт балды жезде қатын қалаш. Барден кейін әйелден аспай жатса Құдай үшін жаныма жақындамаш. Кімнің қызын алсам да не шаруаң бар өз қызыңды бергендей қақылдамаш. Ау Аспанбек қандайсың? Бықсығанмен жанбайсың. 5 қаңтарда айтам деп маған салмақ салмайсың. Өзіңді үйде жатып ең, енді келіп қандайсың? Айысқа шықпай кеттің деп неменеңе зарлайсың? Көп шықпай жүрсем риза бол, мен жиі шықсам маңырайсың. Айыстан кеткен түгім жоқ, айтатын әлі жырым көп. Жүрсіні жоқ демесең, Атырау арқа Алтайдың аралап жүрмін әрқайсын. Егер мендей бол алсаң, қапастағы құс болмай, қырандай биік самғайсың. Бір жансал ақан серілдей, алашты еркін шарлайсың. Сен болсаң ләппәй тақсыр деп, бір бұйрық келсе тоқтайсың, бір бұйрық келсе заулайсың. Жүкең бар десе барасың, барма десе бармайсың. Басқарылатын пультпенен ойыншықтан алмайсың. Тәуелді болып отырып тәуелсіздік деп сарнайсың. 91-де туылған, 13-те белім буынған. Мен жылқы мінез жігітпін, мойныма құрық салмайсың. Арғымақты ит құсап қарғылап ұстай алмайсың. Сен айтқан 90 жолдық толғаулардан артық ет қоныспайдың 4 тағаны. Шошимын салауатты танымайтын көргенде айтыстағы көп баланы. Жыпырлаған жұлдыздар қаптап кетті, ораздардың сағаты тоқтағалы. Батыстағы мелістей марғасқаны көргісі келеді жұрт топтан әлі. Қазаннан қара кесек еттер кетіп қалдық қой кілең шикі ботқалары. Президенттің өзіне ақыл айтып ботқалар саясатқа тоқталады. Өлеңге айналдырып әкеліп жүр өсектерді теріп ап соткадағы. Жұлдыз боп шыға келеді ертесінде ақынның ең қаттырақ оттағаны. Қазағым оянсаңшы асылыңмен жасығың қашан енді сортталады. Оянбасаң жұлдыз боп кім көрінген тұлпарлар бордай тозып жоқ болады. Көрінгенді көсем қып алатұғын, қараңғы елдің жұлдызы көп болады. Ол Аспанбектің өлеңі, мұнардан мұнар күн, мұнар болмай қайтеді, арасынан шықпаса көк түтін мен тұманның. Сақынаның үстінде арындайсың әйтеуір, арақ беріп есірткен аттарындай сығанның. Сақынадан түскенде бар мен жоғын білінбей, жым-жырт бола қаласың, жыбырындай жыланның. Айтысқа қосқан үлесің, Доспанбеттің сөздерін Аспанбектіп шығардың. Айтысқа алғаш келгенде орамал тағып басыңа, біз секілді айқаспай, қыз секілді сыландың. Оныңнан да түк шықпай, адасып ескі жолыңнан, айтақыннан да асам деп, екезуің көпіріп, өтіріктен өтіріп, жолғынғанды шығардың. Оныңнан да түк шықпай, екі қолың ербеңдеп, сарыарқадан келген деп, қуаныш мақсұтып ағаңдай, қылқынғанды шығардың. Ол бейдеңді өшіріп, зайытыпты көшіріп, жараспайтын жасанды, түртілғанды шығардың. Айналып кеп соңында, айфоның бар қолында, болатынға да жыр арнап, болмайтынға да жыр арнап, қыңқылдауды шығардың. Жырау дегенге жыртылғанды шығардың, биігіне бұқардың, бұлқынғанды шығардың. Саяздығың болса да саясатты айтып соншама, инстаграмда жыр оқып жылдыңдауды шығардың. Тағы бір кезек берейін, тақпағын тыңдап көрейін, диктофонын құшақтап диванда жатқан жыраудың